Грекияның соңғы королі Константин екінші 82 жасында қайтыс болды. Инсульт алған монарх ауруханада 7 күн бойы реанимацияда жатып көз жұмды. Константин екінші елді 1964 жылдан 1973 жылға дейін референдумда монархия жойылғанға дейін басқарды. Грекия азаматтарының 70%-ға жуығы монархияға қарсы дауыс бергеннен кейін ол зейнетке кетті. Өмірінің соңғы жылдарын бұрынғы монарх Афинада өткізді.